80%-ына дайынбыз деп айтуға болады. 80%. Енді 20%-ын жасап тастасақ, барлығы жақсы болады. Барлық бала бақытты болам деп келеді о дүниеге. Біздер Айбекпен ойлап келе жатырмыз, қалай әдеусіз өмір сүрдік екен біз деп. Өміріміз қызық болмаған ғой. Үй деген сәбимен қызықты. Сәби болса, өмірдің мәні де, сәні де бөлек, отбасы бүтін. Қандай бақыт ол. Пөп-пөп, Аллаға шүкір. Мейрамханаға келдік. Мереке болып жатыр ма? Біздер тамақ ішіп кетуге келдік. 45 жолшыбай әдештің паспортын алып кетуге келдік. Дайын деп хабарлама келді. Айбек бұл жақта бойлаған. Барлығын жасап үлгереміз да, Айба. Таң атпай шығып аламыз да Айбекпен дейм. Таң атпай шығып алып Айбекпен. Иә, біздер де сол. Бір шығып кеттік, мейрамханаға бардық, ананы сатып алдық, бомбонеркаға бардық, оған кәмпит сатып алдық, оны апардық. Шайдан ішін ба? Надуын, бүлдіресің бә сен? Жарик, мала, бақту. Бақту, бақту. Иә. Бәрі жіберді, жібер оны. Ол бүлдің керек, ол тұрмау керек қойды. Ақтүйдің бә? Не істедің сен, не істедің? Иә, өшті. Ақтүйдің. Дыш қайда? Ку-ку! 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 Юж, сен не істеватсың, Бұтахан? Не істеватсың? Қандай әдемі, Диюш? Көштай көйлек киіп алғанда, менің жүрегім мамасының. Жарнама агенттігіне барып, осындай жазу шығартып алдық. Әдия бір жаз тұсаукесер деген. Оны біздер әдейі осы рамкаға алдық. Әдикон, сен кішкене маған кедергі жасау өтсің, Әдикош. Бүлдірмешеші, бұл сенің мерекеңе арнап жасағаны ғой, әке шешеңе. Әдикош. Ай-ай, көйлек киіп алған Әдикоштан, әп-әдемісің сен. Иә, жүрегім. Алла берген қызым. Осындай рамкаға жапсырып, мольбертке қойып қоямыз бұл рамканы. Сосын жан-жағында шарлар болады.
оны әлі көре жатарсыздар болашақ влогтарда. Да қандай жаңалықтарымыз бар, қараңыздар. Бүгінгі бітірген шаруамыз осындай әдемі бомбонеркілер жасадық. Күшті жасадық дегенде жасаттық деп айтқанды шығар. Дизайнын таңдап, әдия бір жасау кесер, және де артында өте маңызды әдемі сөздер жазылған. Әр шаңырақ сәбимен шаттансын деген. Өте көркем, әдемі естілетін сөздер деп ойлаймын. Және де біздің отбасымыз үшін мағынасы терең. Осындай 25 дана. Бұның ішіне компьютерді салып қойды жасаған келіншек. Тағы да тырнақтарымды жасатып қойдым алдын ала, өйткені 30-ы бізде бұйырса фотосессия болады, ал 31-і туған күн. Соны жасап жатқан кезде, қыздың маникюр жасап жатқан кезде, қыздың үстелінен осындай күшті заколка көріп қойдым да. Өте ұнатып, тамсанып сұрадым. Қайдан алдыңыз бұны, қайдан сатып алдыңыз деп, өткені біздер Айбекпен араламаған жеріміз жоқ қой. Бұндай әдемілікті іздеп өткенде. Бірақ осындай таба алмай едік. Мынау қолдан жасалған. Және де осындай заколкасымен біздің қызға дәл келетін нәрсе. Өйткені біздің қыздың шашы әлі өсе қойған жоқ. Мұны қыстыруға ыңғайлы. Сосын ол қыз айтты, менің мамам жасайды бұны қолдан деп. Мен айтам, сізден өтініш, сізден сатып алайыншы осыны, тағы да мамаңызға жасатарсыз, қызымның туған күні еді деп. Сосын сатып алып кеттім. Сол қыздан әлден келісті, ала қойыңыз деп. Тағы қандай жаңалықтар бар. Дөшке паспорт жасаттық. Паспортын көрсетіп жіберейін, мына жердегі фотосын. Біздің Адикош осындай, әдемі бүпетай. Бір қызығы паспорттар 10 жылға жүреді екен. 10 жыл ойлап қарасақ қызық та. Біздің Адикош өседі ғой, 10 жастағы баламен 1 жастағы бала келіңкіремейді негізі. Бірақ бұйса дөш 10-ға толғанға дейін бұл паспортпен жүруге болады. Өте қызық. Тағы да қараңыздар, бұл мынандай тізім. Өте қажетті тізім деп ойлаймын. Енді біздің жұмысымызды әлде қайда жеңілдетті. Өйткені көп ойлап керек емес. Бізде ертең бұйырса 19 адам болады ғой, баланы санамағанда. 3 жерге тамақ қойылады. 2 ыссы тағам, 3 салқын тағам, айтады ғой, горячее, холодное деген сияқты. 2 горячих, 3 холодных, сосын 3 салат болады. Мұнда қараңыздар, банкетке дейін 1 рейспен алып келесіз деді. Мұнда жазылған нарезкаға қаншама жемістер керектерін. Жеміс-жидек. Өздеріңіз қарайсыздар, қайсысын алып келгіңіз келеді, бірақ осын алып келгенде осындай данамен алып келесіздер. Мысалы, мына апельсин қараңыз, 3 жерге қою үшін тек қана 1 штук алып келеді екенбіз. Ал мысалы, алмұрт қойғымыз келсе, немесе киви қойғымыз келсе, 3 дана алып келу керек екенбіз. Соны 3 жерге қояды екен өздері. Кесіп, мысалы, алма 5 штук алып келсек, сол жетеді екен 3 жерге. Менімше өте ыңғайлы мынау. Әйтпесе ойлап жатамыз ғой, қанша алып келу керек деп, жете ма, жетпей ма деген сияқты әңгіме. Тәттіге өздеріңіз біліңіздер, мұнда не алып келсеңіз де. Мына жерде қызымен папасы ойнап жүр. Ой, сақ. Адикош, сақ. Не айтып жатыр едім. Бұл жерде тәттілерді жаңағыдай өздеріңіз білесіздер, не алып келгіңіз келеді. Көбінесе көбіз кәмпит алып келеді, жаңағыдай рафинат алып келеді деді. Мұнда да ол жазылған, жерге қанша керектігі. Және де мұны сүт, шай, оларды енді міндетті түрде алу керек. Мұнда жазылған сүт, жестяная банка деген сөз қоя, 8% майлылығы да 2 банка алып келу керек, мұны 6%-дық
1 литрлік, ол 1 литр керек, иә. Шай жазылған, ішімдік ішетін болсаңыздар осыншама деді, сусындар осыншама деді, міндетті түрде майлы алып келіңіз деді, сервировкаға жасауға, сосын пакет рулон алып келе қойыңыз. Тұсау кесетін адамға сыйлық, бұйырса Әдештің тұсауын нағашы атасы кеседі. Тұсау кесу рәсімін өте бір зиялы адамға беру керек деп айтады ғой. Ал Әдештің нағашы атасы білмар азамат, көпті білетін, қолынан жетуіне тамған, адамгершілігі, мейірімділігі өте зор. Соған орай сол адамға тартсын деген ниетпен тұсау кесетін адам, өзімнің әкем болғандықтан мен білем, ол адам не киетінін, қандай нәрсе пайдалы болатынын деген сияқты ғой. Осындай футболка күнделікті киюге сапасы өте жақсы. Сонымен қатар осы футболкаға осындай жазғы шорты, қазір оны папамызға кигізіп көрсетерміз. Осындай костюм. Негізінен басында ойлап едік, көйлек сатып аламыз ба деп. Өйткені ол адам костюм шалбар, көйлек киетін адам. Бірақ сосын ойладық, ондай нәрсені өзі де сатып алар, ал бұндай күнделікті киетін нәрсе ол әр адамға қажет. Ханшайым, не істеп жатсыз? Не істеп жатсыз? Маманың сөмкесін іліп алып, бір жерге барайын деп жатсыз ба? Әдекай ханшайым, не істейін деп жатсыз? Нағашы атамыздың үйінен осындай кілемше алып келдік. Тәй-тәй басуға арналған. Нағашы атасы беріп жіберді осыған. Тәй-тәй басқызамыз деп. Әдешке папасы үйретті осыны. Істей ғажан. Күшті үйретті осыны папасы. Жақында салып. Сала ғой. Сал өзің. Білесің ғой, папа үйретті да саған. Ой, молодец, Әдеш. Әдюка деген молодец. Сала ғой. Иә, дұрыс сал. Папасы үйретті. Бір ай бұрында осыдан ай ба? Қашан? Бір ай ма? Жарты ай. Ой, молодец. Бір ай болған жоқ та? Жақында үйретті. Бір 2 жұмадай. 2-3 жұмада. Ой, молодец. Ой, молодец. Жарайсың. Күшті. Молодец, сал ағаның ішіне.
күшті. Алла берген жүрегім. Күшті ғой, күшті істейсің сен. Ту. Нұржан. Базардан толтырып сусындар сатып алдық. Мейрамханаға апарып тастау керек осының барлығын. Қазір шай, сүт, сондай сатып алып. Қостанай қаласынан осындай ана мен қызына арналған бірдей көйлектер заказ берген едім. Әдейі фотосессияға және де жазда киюге болатын. Әжі көш шулап жатыр. Сенсе қыз киіп көрсетем. Осындай бірдей көйлектер муслин матасынан тігілген.